Қалалық мәдениет үйінің сахнасына бірінен соң бірі мұғалімдер мен дәрігерлер, полицейлер мен шенеуніктер көтерілді. Марапатталғандар қатарында көптеген есімдер бар. Олардың әрқайсы ерекше тағдыр мен ерен еңбек иелері. Назима Асанова дәрігер. Ол 8 жыл бойы арнаулы әлеуметтік көмек көрсету орталығын басқарып келеді. Медицина мекемесі психоневрологиялық ауруларға шалдыққандарға көмек көрсетеді. Біздің негізгі міндетіміз психоневрологиялық аурудың тұрақты ремиссиясына қол жеткізу. Сондықтан екі науқасы туысқандары үйлеріне алып кетті. Бұл үлкен жетістік, дейді Назима Асанова. Дәрігерлер үшін мұндай жағдайларды нағыз жеңіс десе де болады. Марапатталғандардың әрқайсысы өңірдің дамуына, тіпті бүкіл елдің дамуына қомақты үлес қосты. 90-шы жылдары елбасына қиындық туған кезеңде қалай жан аямай жұмыс істегендері олардың әлесінде. Ол кез жас мемлекеттің енді ғана тәй-тәй басып келе жатқан уақыты болатын. Архимед Мұхамбетов атап кеткендей, 26 жылдан кейін мүлдем басқа мемлекет қалыптасты. Өңірлер дамып, еліміз өсіп өркендеуде. Қостанай облысы аграрлық өңірден аграрлық өнеркәсіптік өңірге айналды. Бұған өңірдің негізгі макроэкономикалық көрсеткіштері дәлел. Өнеркәсіпте 11 айдың қорытындысы бойынша өсім 4,1% құрады. Ауыл шаруашылығында 3,5%. Құрылыс жұмыстарының көлемі 26%, үйлерді тапсыру 32% артты, дейді облыс әкімі. Өңірде инвестицияларға ерекше көңіл бөлінеді. Жыл басынан бері 180 миллиард теңге тартылды. Инвестицияның басым бөлігі шетелдікі. Аймақ басшысы атап кеткендей, бұл шетелдік инвесторларға өңірдің тартымды екенін тағы бір дәлелдейді. Жеткен толағай табыстар тасада қалып, экономикалық өсімге ықпал ететін жандардың еңбегі.